Русияның Украинаға қаршы япқан әрекетлері қабул етілмемелі. Оның үшін Америка Құшма Штатларының лидері Дональд Трамп яңы санкциялар көрсетілмесі ақында яңы қанунны имзалайжақ. Бұ ақында Эстонияға зиярет вақтында Американың вице-назері Майк Пенс хабер етті. Президент ачык айдын анлатты, Украинада Русиянын аракетлери о жинай режимлерге кол тутмасы. Эпысы булар ич кабул этмемели. Президент билдиргенине көре, якын заманда обуна каршылык көстермек үчүн Конгресснин кабул этилген канун лейхасыны имзалажак. Бунен бери берликте бизим мейрамыбызды ачык айдын көстерип, Русия өз аракетлерини дениш дережегини беклейбиз. Үмүт этебиз ки, Русия үкмөтү эм Украина жөнүндө, эм де Иран ве Шымалый Кореянын жинай режим дестек саасында о сиясетіні деніштерейдек. Яңы санкциялар көрсетілмесі ақында қанунға Америка Құшма Штатларының сенатында 198 адам қол тұтты. Бұ қанунны Қырымға Сименс турбиналары көрсетілмесіне жевап оларақ қабул еттілер. Санкциялар Русияге экспорт трубопроводлар құрылышы үчін 1 миллион доллардан зияде параға қызмет көстерген шақысларға ве шіркетлерге қаршы көрсетіле. Илкавеля бу Северный поток 2 газопроводның лейхасына тесір етежек. Бұл лейханы Газпром Европа шіркетлерінің маливи ярдымы или омурге кечере. Бу Русияның иқтисадына негатив тесір ете деп түшіне сиясетші Вячеслав Ковтун. Бу ақында ОЮА Қырымда тема дня программасының яйынында білдірді. Кремль яңы санкцияларны Русия ве Америка Құшма Штатлары арасында мунасебетлерінің бетерлешмесіне адым оларақ таны. Башта Русия тыш ішлері назерлігі Америка елчіханесінің хадимлеріне серебряный бор деген ерде дачаларынен қолынмаға, соң райсе Москвада анбар биналарынен қолынмаға ясақ етті. Бұндан соң Путин хабер етті. 55 дипломат Москвадан чыкмалы. Америка Құшма Штатларының сабық елчісі Путиннің білдіруіні тенқыт етті. О білдіргеніне көре Русияды оқадар Америка дипломатлары йоқ. Русияда 755 Америка дипломаты йоқ. Мен анда олғанда бізде бүтін елшілікте біле оқадар американылар йоқ еді. Русияге қаршы Америка Құшма Штатларының яңы санкциялары Европаға да тесір етежек. Алмания иқтисадияты назері Бригитта Ципрес ханун лейхасыны халқара ханунның бұзылуы деп адландырды. Бізім фикримізде бұқыл қара ханының бұзылмасы. Алман шекетлері башқа мемлекетті иқтисади фаалет кечіргене себебінден олаға парадезасыны белгілемеге Американың ақы йоқ. Әлбеті біз тиджари дженг істемейміз. Оның үшін даймақ қайтарып айтамыз. Ақшы санкциялар меселесінде башқа мемлекетнен бір тарафны тұтмақ керек. Европа бірлігі кечкен авто Русияге қаршы яңы санкцияларны қабул етті. Весиха ижғал етілген ярымадаға импорт ве экспорт ясақ етілмесіні ве Қырымға ятырымлар келмемесіні көзде тұта. Америка Құшма Штатларының санкциялары есе ФСБ ве Русия мудафа секторының мөсіселерінен аңлашмалар тізежек шақысларға да қаршы қолынылажақ. Бұндан да ғайры қанун лейхасында қайд етілгеніне көре Америка Украинаның территориал бүтінлігі түзетілмесі меселелерінде де ярдым етежек ве ичбіршеге бахмадан Қырым Мыжгалина Тана Майджах. Хаберлер ЮА Қырым. Не иқтисадиятчы, не де дипломат. Путин прескетебінің қызы ве бизнес бойынша меслеячи Елизавета Пескова лейхалар ярышыны илан етті. Бу ярышта Южный Севастополь заводы ғалибені қазанды. Ах ярға келгенінен Елизавета Моисисенің реберлері нен ве хадимлерінен корушув кечерді. Анда заводның модернизациясы ақында лав юрсетті. Этрафта әршай бозу қолғанына бахмадан Песковның қызы ішчелер огыны Фердевс Модаевының антерінде чықты. Инстаграм ичтимаи агында менин билдирмеме жевап бергениңиз үчүн чоң сак болуңуз. Яшталар арасында пек бели алган ичтимаи як ярды менен шымды БЗП-мыз мында булунабыз. Эркеске бүйүктөн бүйүк тешекөөлөр. Умуттанабыз ки эр шени бажарып алырбыз. Муваффакиятлүү иш бирлик бул эр шени түзөлмөсү үчүн эмиятлүү адымдыр. Заводның реберлігі бұйық боржыларыны рет етмей. Бұкера үчін ве айлықлар үчін 32 миллион рублі. Бұндан ғайры аражыларға да тұлысынен пара төленмеді. Бұ себептен ақияра кемиеті аңлашма бұзылмасыны тешіп бөс етті. Аңлашма ішгәлден әвел имзаланып, 2022 сенеге де шалышмақ керек еді. Проблема перед завод. Махкемеде мұзбет қарар аламадық, веші еркера аққымызны алмақ істей. Яни ішчелер іштен чихараджақларыны ве муэсесе қапатылажығыны аққында хабері тілділер. Заводның қапатылмасы сентябрінің 19-ына планлаштырыла. Бүгінкі күнге Калугада санкцион махкеме отырушыны сентябрінің 11-інге тайылнеді.
Русия ханунларына бежермек демек эркесіні іштен чықармақ. Завод реберлері білдіргеніне көре мақкеме вақтында инсанлар ақында іч кімсе тұшынмеді. Шымды есе адамлар керек олған. Шер башта банкротлықны тішіп бөсетті, шымды есе барышу ванлашмасыны тәкліф әте. На данный момент. Мөсесе реберлері барышу ванлашмасының өз вариантыны ішлеп чықарачақ деп анлаштық. Чүнке шымды апелляцион инстанцияның ве мақкеме қарарынен мөсесінен борджи белгеленді. Завод бұл меселенің чизілмесіне насыл көре, бұны анламақ керекміз. Тек о заман насыл ақларымызны бар олғанны музакере етіп оламыз. Бұл меселенің чизілмесіні тапармыз, деп түшінем. Топлашу ве аңлашмаларға бақмадан заводның мутихасыслары хасеветте қалды, чүнке Ахьяр губернаторының сайлавлары яқынлаша. Олар сентябрде кечежек. Бұл сайлавлардан соң ісе әр шейдің іші білем. Хабарлер ЮА Қырым. Екавин ондыртынче сенесі Светлана Проценко әйлесінен Ахьяр шерінде волнисты соғығында ерлешкен сатын әв алды. Ама бір қачайдан соң Русия әкемиеті әвні чоқ квартира алы қанунсыз құрылыш деп белгіледі. Ерлі мәкеме әйсе әвні еқмаға қарар чықарды. Бұ вақиялары қында Светлана озы тешкелеткен митингте хабер етті. Мұной для нашей большой многочисленной... Мен біздің бұйық вему обет қорантамыз үшін сатын топырақ дымартысы алдым. Біз бұмыз бұйықты еші жақмыз деп ниет әтедік. Бұ ниет кетмек үшін біз башқа шерде олған бүтін малқ мүлкімізні саттық. Қамыш көрфезіндегі сербестілік мейдадында митингке 50-ге яқын инсан топлашты. Олар эпосы Светлана кебі осевлеріне, вейеріне, мүлкиет ақларына қорчалайлар. Митинг іштіракшілері білдіргеніне көре Ахьярның Русиянен тәйінленген мемуриеті Украина вақтында берілген весихаларына танымай. Тек Кремль тарафыны тұтқан мақкемелер ярдымынен шер әкемиеті юзлернен ахьярлыларының ақыларыны итераз білдірді. Бұ ерлер деңіз янында ерлішсе есе вазиет да қиын деп білдірге ерлесі. Ерлі мемурлар адамларға құлақ асмайлар. Бізім ақыларымызны ижди тұғатқа алмайлар. Олар тек өз мирақларыны өмірге кечерелер. Русия Федерацияның 35-ші қысмында шақси мүлкиет аққы қанунен имае етілі деп айтылған. Қайдадыр бұл қанунлар? Әрбейлері 2014-ші сенесі ярымаданы қалдырмаға мечбур олған Украин әрбей адамларының дәевлеріні тартып алдылар. Украин ордосы пресс-меркезінің башлығы Владислав Селезневның әлесі Бойлия Адисенің шаты олды. Оның апайы Русия селялы қызметлері бош әвлерінің қапыларыны парлап, андан мал мүлкіні чықырғанларыны ось көзінен көрді. Қапыларыны парладылар, анда олған бұтын шейлеріні чықардылар. Евлеріні есе әріфнің селялы қызметлеріне мұнасебеті олған шақыслар алдылар. Чоқ арбей адамлар тертіпке көре 2015-ші сенесі биналарыны приватизация яптылар. Шымды Назарет кечірген әріфнің ижғалджи әкемиеті бізім евлерімізге мүлкиет аққымызны танымай. Себебіні де айта, приватизацияға весіқалар 2014-ші сенесі 18-ші марттан сон алынды. О, изаманы исе Қырым РФ қану ниетіне көре оның тербекіне керсетілді. Эпісі мұраджат еткенлер рет етілді. Ижғалден сон Украин арбилері евлеріні Украин хануларына көре приватизация яптылар. Русия кемиеті есе бойле мүлкиет ақыны танымайып, евлеріні қайтарып бермеге істемей. Арби адамлар мақкемеге мұраджат етіп көрділер, амма бұның іч бір нәтижесі олмады. Ойс хануни ақларындан олар рет етмеге ашықмайлар, митинг іштіракшілері де теслім етмейджеклер. Инсанлар білдіргеніне көре олар ойс ақларыны мақкемелерде қорчаламаға девам етеджеклер. Хабарлер ЮА Қырым. Аваның әрареті 33 дәрежеге еті бұд тек сабадан. Салғында бұл епек сыжақ. Херсон вилаятінде сыжақ яс 100 бермекте. Сәкенлер олғаны қадар сақланмаға тұрышалар. Тышарда пек сыжақ. Чөкча суф ішмеге ве бөлі әвада әвден чихмамаға тұрышам. Әвде тек кондиционер ердім әті. Докторларының сөзлеріне көре бойле ұсулар пек доғры. Олар күнеш нұрларындан сақланмаға, чоқча су вичмеге ве мұхайт олмаға тевсие етелер. Әкімлер айталар, сыжақтан оларының іші да артты.
Увеличилось количество. Пексиджах Олганына бахмадан біз аванем бағлы чағыруларының сайсыны қайд етеміз. Курорт зонасындары атланған яшлы хасталарының сайсы чоқлашты. Артериал басымы көтерілі, баш ағырысы ве иляхре. Айны шейлер Херсон шейлері бойынжы да қайт етілі. Сонки автодан хроник хасталарға чағыруылар чоқ олды. Бұ шейлерде базарларға юрген пенсионерлер. Мында да симптомлар айны, баш ағырсы ве басым көтерілуі. Солнечных, которые привели бы госпитализацию, у нас не зафиксировано. Бөле ава вазиетінде құртарыжылар да фаль чалыша, соқықлар, пляжлар, парклар бе инсанлар чоқ топлашқан ерлер. Әр ше МЧС незаретіндедір. Чынки Украина шархында салқын да беклен әлмей. Синоптиклер білдіргеніне көре бұтын август сыжақ олажақ. Еді ел әвел вирайтте олған аномаль сыжақлар беклен әлмесе де геже күндіз ава деніше джек. Еді жи велики колывання. Пек бұйық денішмелер ола, меселя июль айында аваның арареті 36,7 дережені тешкіл әтейді. Бізім регионымыз ічім бұ пек юксек дережеде гіл, чүнкі 2002 сенесі максимал дереже 40,7-ні тешкіл әткен еді. Шымды 4 градусқа азжа. Амма айны заманда еркесінің диққатыны джелп етмек істейім. Август башланды, бізім территориямызда бұ әнсі жақ ай. Сонки вақытлары біз көзеткен денішмелер девам етсе, біз үчін бұ проблема олажақ. Чүнкі егер геже аваның арареті 18 дереже олса, күндус ісе 38 градусны тышкіл етсе, инсанлар үчін бұ пек қиын олажақ. Бұны чидама қолай дегіл. Да, татилде олмағанлар вера атланмаға етіштіріп, оламағанлар енді қолай-қолай деңізге барып олалар. Тек мұхайт олмақ керек, сыжақ авалары зарар кетірмесін деп, элементар қайделеріні бежермек керек. Саат 11-ден ақшам саат 4-ке же күнеш пек сыжақ олғанда, тұшары чықмамақ вечоқча су ічмек керек. Хабарлер, Юа Қырым.